Бирок биздин азаматтар Иранда да, Израилде да бар. Эгер жагдай сондай катты күрдөлөнүп жатса, айни мамлекет аларга көмөктөшөт. Азырча баары дурус. Факт саны белгилүү ба? Саны айтайын. Иә, санын айтсам. Так, Израиль мамлекетинин аумагында консулдук эсепте турган 123 Казакстан азаматы бар. Onun içinde sol Kazakistan'ın sol yerdeki elçiliktin kızmetkerlerinin janıya müşelerinin birge bolsa alganda. Bırak kibir rastalmagan deriktere sekiz İzrail'de kosumşa 100'ge jok Kazakistan azamatı toluğu mümkün. Olar konsul esepke müldüm tırmagan. Bırak en bir-birmen aralasıp jatadı o neşe türlü chatlarda, alumetik jerlerde solay bilip jatamız. Endi konsulduk esepke turuğa mäjbürlei almaymız. Tel Aviv bağına айтып өткенде, Tel Aviv халықаралық әуежайы штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Сондықтан егер біреу келіп кетем десе, өз еркі шыға береді, кіре береді сол елге. Иранда консулдық есепте тұрған Қазақстан азаматтарының жалпы саны 104 адам құрайды. Оның ішінде сол Қазақстанның елшілігінің қызметкерлері және олардың жанұя мүшелері. Бұған қоса Иран аумағында қазақстандық компаниялардың бірі 174 қызметкері бар. Олар вахталық методпен жұмыс істегеннен кейін олар консулдық есепке тұрмайды. Олардың бәрімен тікелей байланыс орнатылған, бәрі бақылауда.